Сәлем баршаңызға, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен шоколадный банан ве арахис тортын дайындайтын боламыз. Алдымен менің каналыма тіркеліп, қоңырау шалып белгілеп өтіңіздер. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ол үшін бізге ұн, жылы сүт, қант, қамыр қосытқыш, какао, сұйық май және де жұмыртқа қажет болады. Осы қоспалардан бисквит дайындап аламыз. Алдыменен жұмыртқамызды жақсылап миксерлеп алуымыз қажет. Енді қантымызды екіге бөліп қосамыз. Қантымыз әбден ерігенше, көлемі ұлғайғанша миксерлеп алуымыз қажет. Қантымыз әбден ергенше миксерлеп алдық, енді жылы сүтімізді құямыз. Сұйық майымызды құйып, және де 1-2 минут миксерлеп алуымыз керек төменгі жылдамдықта. Енді құрақ қоспаны дайындап аламыз. Сетодан өткен ұнымызға какаоны сетодан өткізіп қосамыз. Қамыр қопшықсы сетодан өткіземіз. Бәрін жақсылап араластырып алуымыз қажет. Жақсылап араластырып болғаннан кейін бұны жұмыртқалы масамызға 3 бөлікке бөліп қосамыз. Асты үсті процесі менен араластыруымыз қажет. Міндетті түрде силикон мен лопаткамен араластыруымыз қажет. Астынан үстіне қарай араластырамыз. Көп араластыруға болмайды. Біздің бисквитіміз көтерілмей қалуы мүмкін. Thank you.
біздің қамырымыз дайын болды. Енді осыны екі бөлікке бөліп, формаға құйып аламыз. Кальционы алдын ала фольгаға орап дайындап қойдым. Екіге бөлгенде әрқасында 410 граммнан болу қажет. Бізде 820 грамм сұйық масса шықты. Осыны екіге бөліп аламыз. Форманы фратимге қойып, дәл осылай бір-екіре сілкіп алсаңыз болады, ішіндегі бос ауа шығып кету үшін. Алдын ала қызып тұрған духовкада 160 градуста 40 минут пісіріп аламыз. Алғашқы 30 минутында духовканың қаппағын ашуға болмайды. Біздің бисквит көтерілмей қалуы мүмкін. Дәл осы бисквитімізді пешеуі пленкамен орап, холодильникте 4-5 сағатқа суытып аламыз. Дәл осы бисквитті мен алдын ала пісіріп дайындап алғанмын. Осы екі бисквиттен бізде 4 корж пайда болады. Енді біз крем чиз дайындап аламыз. Ол үшін бізге 400 грамм кез келген творожный сыр қажет болады. Және де 33%-дық сливке қажет болады. Міндетті түрде салқын күйінде болу керек. Және де 120-150 грамм сахарный пудра қажет болады. Бірінші біз творожный сыр мен сахарный пудрамызды 1 минут миксерлеп аламыз. Біздің творожный сырымыз міндетті түрде салқын күйінде болу керек, холодильникте тұрған. 1-2 минут миксерлеп алғаннан кейін 200 грамм сливкемізді қосамыз. Сливкеміз міндетті түрде 33%-дық болу керек, одан төменгі пайыздық сливке жарамайды. Міндетті түрде салқын болу керек. Сливкеде қосып, және де 1-2 минут миксерлеп аламыз. Крем дайын болып қалды, өзім формасын ұстап тұратындай қып миксерлеп алдық. Енді біз шоколадный арақс веганажды дайындап аламыз. Ол үшін 50 грамм сливкемізді микроволновкада 20 секундқа қыздырып аламыз. Оған 50 грамм шоколадымызды қосып ерітеміз. Және де 50 грамм арақты қосып, араластырып алып, ганашымызды дайындап алдық. Енді бананымызды осындайға турап аламыз. Бізге 2 банан қажет болады. 2 немесе 1 банан.
Енді тортымызды жинаймыз. Подложкаға осындайғып кремді жағып аламыз. Торт жылышып кетпеу үшін. Корждарды қойып, крем чизді ақырында жағып бастаймыз. Текстеп алуымыз қажет. Енді текстеп аламыз скапулан көмегімен. Қапталынан бортик жібереміз. Бортиктеріміз кішкене қағында болып жібереміз. Біздің ганаш ағып кетпеу үшін. Бізде шоколадный ганаш болғандықтан холодильникке қойғанда ол қатып қалады. Осындай ганашты жағып қойып аламыз. Бананды салып шығамыз. Екінші коржды қойып, оның үстіне крем чиздің өзін ғана жібереміз. Екінші қабатта бізде, екінші слойда крем чиздің өзі болады. Үшінші коржды қоямыз. Оның үстіне крем чизді жағып алып, тегістеп аламыз. Бетін текстеп аламыз, қапталынан бортик жібереміз. Бортик не үшін жібереміз? Бізді шоколадный ганаш сыртқа қарай ағып кетпеу үшін. Бортикті жақсап жіберіп аламыз. Осы ганаштарымызды құйып шығамыз. Оның үстіне және де бананымызды салып шығамыз. Бортик болғаннан кейін біздің ганаш ағып кетпейді сыртқа қарай. Егер холодильникте ұстасақ, онда ол қатып қалады шоколад болғаннан кейін. Үстінен және де чиз кремнен жібереміз, текстеп алып жағып шығамыз. Төртінші коржды қойып, бетіне слип кремді жағып, текстеп аламыз. Әбден текстеп болғаннан кейін сыртын міндетті түрде пищевой пленкамен орап, бетінде орап аламыз. Және де сыртына кальционы кигізіп, міндетті түрде холодильникте 12 сағатқа ұстаймыз. Сонда біздің тортымыз өз формасын ұстайтын болады. Енді сыртын қаптау үшін крем дайындап аламыз. Ол үшін бізге салқын түрінде 500 грамм творожный сыр қажет болады. Және де 120 грамм үй температурасындағы сары май, міндетті түрде 82% болу қажет. Және де 70 грамм сахарный пудра. Алдыменен біз творожный сыр мен ситрудан өткен сахарный пудрамызды 1-2 минутқа миксерлеп аламыз. Енді бөлме температурасында ерген сары майымызды қосып, және де 1-2 минут миксерлеп аламыз.
бізде осындай қойу тығыз крем пайда болады. Өзінің формасын ұстап тұратындай крем пайда болды. Біздің тортымыз холодильникте 12 сағат тұрды. Ұзақ тұрған сайын тортымыз кремі бір-біріне сынып, жұмсақ болып шығады. Сыртындағы пешшебе пленкасын ақырындап алып, сыртын скапуланың көмегімен әдемдеп тегістеп жібереміз. Кремді енді қапталынан ақындап жағып бастаймыз. Міндетті түрде салқын бөлмеде жасауымыз қажет. Бірінші кремді қапталына жібереміз, скапуланың көмегімен тегістеп жағып шығуымыз қажет. Кремімізді жаққан кезде біздің бөлме температурамыз міндетті түрде салқын болу қажет, әйтпесе біздің крем еріп ағып кетуі мүмкін. Қай жерде крем аз болады, сол жерде крем жібереміз, скапуланың көмегімен тегістеп шығамыз. Әдемдеп асықпай, сабырменен жасауымыз қажет, әйтпесе біздің тортымыз түзу болмай қалуы мүмкін. Қапталын тегістеп болғаннан кейін бетін тегістеуге көшеміз. Кремді жағып алғаннан кейін скапуланың көмегімен
текстеп аламыз. Әбден асықпай текстеп алуымыз қажет. Скафлан көмегімен бір текст болып шығу керек біздің тортымыз. Текстеп болғаннан кейін қалған креммен екіге бөліп кішкене біреуіне жасыл мен сарыны қосып араластырып аламыз. Екіншісіне көк бояуды қосып, гель бикросилді қосып араластырып аламыз да қасықтың көмегімен аз-аз мөлшерден тортымыздың сыртына жағып шығамыз. Бұл бояуды әр жеріне жағып шығамыз, аз-аз мөлшерден шпапельдің көмегімен осылай жағып шығамыз текстеп. Бұл бізде корейский минимализм деп аталады. Осылай жасасаңыз, сіздің тортыңыз әдемі болып көрінеді. Бетіне де кішкене жағып берсеңіз болады текстеп. Бұл тортты өзіңіздің қалауыңызша безендіріп қойсаңыз болады. Шпапельді көмегімен текстеп әдемдеп жібереміз. Өзіңіздің қалауыңызша безендірсеңіз болады. Мен осындай конфеттерді ертіп алып безендірдім. Егер де менің рецептім осы тортың рецепті ұнаса, жасап көріңіздер. Жұмсақ дәмді болып шығады, қонақтарға да жасауға болады. Сіздермен болған жұлдыз. Ас болсын. Менің каналыма тіркеліп, қоңырау шалып белгілеп өтіңіздер. Келесі жолы сіздерге бұдан да басқа рецептерді салуға тырысамын.